Қазақ ұлттық аграрлық университетінің бір топ оқытушысы бүгін өздері тұрып жатқан жатақхана алдына жиналып, наразылық шарасын өткізді. Айтуларынша оқу орнының басшылығы жатақхананы жалдап алу құнын жоғарылатып, өздерін оны босатуға мәжбүрлеп жатыр. Алайда университет әкімшілігінің бұған айтар өз уәжі бар. Біздің мысалы қазір баратын жеріміз жоқ, үйімізде жоқ, жерімізде жоқ, қазір баратын ешқандай жеріміз жоқ. Мен мысалы екі баланы асырап отырмын, қайда баратынымды білмеймін. Осы университетте жұмыс істеп жатқаныма және мына жатақханада тұрып жатқаныма 25 жыл болды. Жатақханада тұру мерзімі тамыз айының 15-іне дейін деп берілген ескертпе қағаздарын қолына қысқан ұстаздар. Бұл жерден шықсақ барар баспанамыз жоқ деп зар илеуде. Қазір бұл жерде 750-ге тарта қызметкер тұрады. Білім ордасының басшылығы бұдан былай жатақхананың әр шаршы метріне 2050 теңгеден төлейсіңдер деп қысқа қайырыпты. Есептеген ай сайын 97-130 мыңдай теңге шығады екен. Алайда жалақымыз 100 мың теңгеден аспайды деген оқытушылар бұл жаңалыққа наразы. Ал жоғарғы оқу орнының басшылығы биыл университет 500 магистрант, 40 докторант пен 4000-ға жуық жаңа тәлімгер қабылдайды. Олардың барлығын жатақханадағы орынмен қамту мүмкін болмай тұр дейді. Сіздер жылына байына 10000 или 12000 теңге төлеп тұра алмайсыздар. Себебі университеттің шығын кетіп жатыр. Жатақхананы ұстап тұру керек қой. Суы бар, ыстық суы бар, отоплениесі бар, басқасы бар, электричествосы бар. Соған бәрін қаржы кетіп жатыр. Сіздердің төлеген ақшаларыңыз оған жетпейді әзір. Сондықтан біз нау болған екен, коммерциялық емес акционерлік қоғам болған екен, біз бағасын көтеруге мәжбүрміз.